Assalamu alaikum. Bugünkü kündü biz benim karsalıp atırgan aziz ıqlas bentler. Assalamu alaikum, kadarlı teletamaşagoy dostlar. Bugün oktyabr ayının 22-ci sayısı haptenin bolsa mübarek juma günü. Jaqsı tilekler jeteginde karsalıp atırgan bugünkü kün ömetli baslanıp oylağan barlıq igilikli isleriniz əmelge assın. Ең дәслеп өміріңізден орын алып отырған бүгінгі күнде әжейіп мәуретлері, бақытлы, қуанышлы мәуретлер менен сіздің есіңізде қалсын һәм сақлансын дейміз. Міне осындай жақсы тілектеріміз жетегінде ассаламу алейкум Қарақалпақстан көрсетуінің нөбеттегі санын этибарыңызға ұсынамыз. Мархамат, тамашалап, кеуілле демалың. Тел атқаратуғын қызметі әмде құрылысы бойынша құрамалы, жәмиетте алмастырып болмайтығын қарым-қатынас құралы есапланады. Сондай-ақ жәмиеттің рауажлану көрсеткіші әмде айнасы саналады. Соның ұшында әр бір милеттің ана тілі сол милеттің милли байлығы алмастырып болмайтығын ең үлкен байлығы саналады. Сондай-ақ әр бір халықтың өзіне тән миллилігін, мәдениетін сәулелендіріп беретұғын бірден бір құралда міне оның ана тілі есапланады. Әлбетте дүниеде тілдер көп. Соның мен біргелікте міне сол һәр бір халықтың өзіне тәлігін көрсетіп беретұғын өзлері үшін қадірлі болған құрал бұл әлбетте ана тілі есапланады. Білеміз, өзбек тіліне тіл билігінің берілгеніне биыл 32 жыл толды. Міне осы мүнәсібетпенен түрлі орылларда түрлі ләжлар өткеріліп келмекте. Демек, нәубеттегі сюжетіміз міне осы бағдарда болады. Мархамат. Һәр бір халықтың мәдениетін, мәдениетін өзінде сәулелендіруші бұл оның ана тілі есапланады. Dünyada bir qancha tillər var, lekin sulardın barlığı da mamlekətlik til statusuna iye emas. Mamlekətlik til statusuna iye tillər qatarında özünün bay tarixinə iye özbek tilinin barlığı da quvanışlı. 1989-cı il 21 oktyabrda özbek tilinə mamlekətlik til biyligi berilgen kun sifatında tarix betlərindən orin aldı. Bu il bu sənəyə 32 il doldu. Қарайсыздық жыларында өзбек тілін еледе тереңірек зерттеу, ымна қағидаларын еледе жетілдіру бағдарында бір қатар жұмыстар алып барылды. Һәр жылғыдай биылда республикамызда сәнеге бағышлап түрлі ләжлар, байрам кешелері өткерілмекте. Осындай кешелердің бірі Бердағатында Қарақалпақ мемлекеттік университетінің өзбек филологиясы факультетінде шүлкеместірілді. Өзбекстан Республикасы бұл бауырмал мемлекет. Бауырмалдылығымыздың соншалығы мемлекетімізде көп ұлттар жасайды. Сол ұлттардың бірі, яғни біз қазақ. Біз қазақ болсақ та, мемлекеттік тіліміз, яғни өзбек тілі. Өзбек тілін білу біз үшін парыз. Яғни бүгін келіп жеткен 21 қазан өзбек тілі мерекесі менен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Келіп кетті неше дүниелер. Келді хаят, йығлады өлім, сен деп құрбан болды бабалар. Ular ketdi, sen qolding tilim. Belanchaging uzra qashg'ori, ko'ylab o'tdi qadim navoni va nafqiron yaproqlaringa dil qonini berdi Navoiy. Mashrabmas, sen osilding dorga, nodiramas sensan so'yilgan xoziqningmas sening ey tilim, boshing ayru, ko'zing o'yilgan. Ona tilim, omon bo'l mangu, sen borsanki men ham o'lmayman. Tildan qolsam seni Oybekday men ko'zlarim bilan so'ylayman. 21 oktyabr O'zbekistonda o'zbek tilining qabul etilganligining 32 yilligi g'ing'da barali belgilanib kechirilgan. Bu bayram yurdun her bir kunjagunda maktablarda yuqori o'quv joylarida g'ing'da barali kechirilib tur. Aslında ata vatana bolan sevgi ve vefadarlık, ene dilimize bolan sevgi ve vefadarlıktan başlanır desek yanılmayarız. Hemenizi Özbekistan'ın Özbek dilinin kabul edilenliğinin 32 yıllık bilen hemenizi Çin kalbimden kutlayarım. Gel sohbet edeli açıktan açık, eziz ene dilim, mehriban dilim, 100 000 övüşkünden öğrülen dese, şahiri şığır sen gürrün çakısı, ah şahirin nuru yalı arası, eziz ene dilim, mehriban dilim, sen menin kuancım, sen menin nazım, yüreğimde kaynap çıkayan oğazım, babalardan miras kalan yalnızım, eziz ene dilim, mehriban dilim. Dünyada insan zatı yaratıldı ki, onlar birbirine gəpləşədi, sözləşədi, uzara muamalada buladı. Bunda tilinin oranı bir qiyas albatdı.
Çünkü o insanların o şey hayvanlardan farklı cihat ham, angli rafşta farklı cihat ham şu manşu tilimiz orqali bo'ladi. Dünyada tiller ko'p, lekin har bir xalq, har bir millat uchun o'z tili sevimli va qadrdon. Çünkü o şu tilda bemalol gaplashadi. Dünya miqyosida 3000'ga yakın til bor mavjud bo'lsa, shularning aksariyati 2000'ga yakın til davlat tili maqomini olgan. Shu jumladan bizning o'zbek tili ham davlat tili maqomiga olganiga mana 32 yil to'ldi. Şu kısa davr, yani bu tarih için dengizden tomchi dek gap, lekin mana shu davr mobaynida davlat tilida qanchadan qancha ota bobolarimizning, ajdodlarimizning ilmiy meroslarini, badiiy adabiyotlarini o'z tilimizda sevib mutolaa qilyapmiz. Qolaversa shu o'zbek tilining keng imkoniyatlarini, boy til ekanligini namoyon qilish uchun o'zbek tilidagi asarlarni boshqa tillarga tarjima qilish jarayonlari ham ketyapti. Shu jumladan Berdoq nomidagi Qoraqalpoq davlat universiteti tomonidan O'zbek filologiyasi fakulteti, O'zbek tili va adabiyot kafedrasi tomonidan fakultetlararo kesim miqyosida juda ko'plab tadbirlar, tanlovlar o'tkazildi. Jumladan eng yaxshi intervyu tanlovi, eng yaxshi nutq tanlovi, eng yaxshi ta'sirchan va mazmunli ijtimoiy roliklar tanlovi. Bu tanlovlarni o'tkazishdan asosiy maqsadam shu talabalarni ona tilida bemalol muloqot qilishga chaqirish, jumladan shu tillar va millatlar uyg'unligini ta'minlash bo'lib hisoblanadi. Her bir xalqning ruhiy xazinasi bo'lgan ana tili uning milliyligin, madaniyatining ruhiyligini o'zinda savlendiruvchi tikarg'i qural. Har qanday bebaho merosni kelajak avlodga toza holda yetkazib beru bo'lsa, har birimizning boshli vazifamiz. Ata babalarımızdan bizge miras bolup kalgan danalık hikmetlerden, hadislerden tutatuğun orny, elbette tarbiyalık orny juda ülken hesaplanadı. Дұрыс айтасыз. Әсіресе терең мәніге ие болған мазмұнлы хадислерімізді оқу һәм тыңлау арқылы біз өзімізге жүде жақсы болған пазилетлерді сіңдіре алады екенбіз. Демек, нәубетін күтіп тұрған пазилет рубрикасы да міне осы бағдарда даярланған. Мархамат, тамашалаймыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахир-раббиль-аламин. Ас-салату ас-саламу аля сайидина ва хабибина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hurmatli bizda ekran orqali tomoshalab o'tirgan aziz vatandoshlar, barchangizga bugungi kunlarning ulusi bo'lgan juma kuni muborak bo'lsin. Hamda sizlar bilan shu juma kunida diydarlashib turganimizdan Alloh taolaga cheksiz shukrlarimizni aytamiz. Buniki Alloh taolo ham o'zining bir oyat karimasida bulay deb marhamat qiladi. Rabbimiz sizlarga tek qana o'zini qana ibodat qilib ata anağa jaqsılıq qılğı buyurdu deyin. Demek ki, itibar beretin bolsaq bu ayet-i kerimada Allah Taala siz bilen bizde birinci orında tek özine gana ibadat qılğa şaqırsa, yani ondan keyingi eng jaqsı, eng qayırlı, eng iyilikli, eng savaplı amel sıfatında ata anağa jaqsılıq qılğa buyurup atırdı. Demek bu dünyaya kelimizge sebepşi bolğan so ata analarımızğa tiri vaqtında qolından kelgençe jaqsılıqlardı qılıp onların razılıklarını alıp, onların dualarını alıp kalığa hareket kılmamız gerekir. Sebebi, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hadislerinde hem köp kegen ata anağa jaqsılıq kılığılık hakkında, yani üstünde hadislerin birinde bir adam gelip, Peygamberimiz Aleyhisselam'dan soradı, ey Allah'ın Resulü, bu dünyada men jaqsılıq kılığılıkka en birinci haqlı boğan adam kim degende anam deyip cevap verdi. Bu sorovni yana ikkinchi marta takrorlaganda payg'ambarimiz alayhissalom yana anang deb javob berdi. Uchinchi marta yana takrorlaganda payg'ambarimiz alayhissalom yana anang deb javob berdi. Jang'i odam sorovni 4-chi marta takrorlaganda payg'ambarimiz alayhissalom atang deb javob berdi. Demak, bunday hadislarni ko'plab topsak bo'ladi. Yoki boshqa bir hadisinda payg'ambarimiz alayhissalomdan ata-ona haqida so'ralganda Peygamberimiz Aleyhisselam cevap verdi, ata anan senin ya cennetin ya dozakın dedi. Yani bunu kanda için sökmalat ise neyizinde özü bir insanda cennete kırgızı, ya ki dozakka kırgızı bu Allah Teala'ya tisli. Bırak ata ana so perzentin ya cenneti ya ki dozakı bulmanın sebepşi olup kalat neyin. Son onşunam hürmetli azizlerim ne ki kolumuzdan kegençe siz benim biz ata analarımızda so terlik vaktinde ganimet bilip kolumuzdan kegençe
жақсы істеріміз менен, жақсы сөздеріміз менен оларды разы қылып дуасын алып қалатын болсақ, дақалесе бұл дүниеде һәм дуасы қабыл болатын инсандардан болатын екенбіз. Бұған мысал сыпатында пайғамбарымыз алейхиссалам сондай бір вақияны айтып берген еді. Бір үш адам сафарға шығады. Сол сафары дауамында жолда жауын жауып, олар сол таудың ішіндегі бір үңгірге кіреді. Олар сол үңгірге кірген уақытта сол үңгірдің шығатын аузын үлкен таудың төбесінен үлкен бір тас жұмалап келіп аузын жауып тастайды. Олар үшеуі қанша орынса һәм ол тасты орнынан жылыстыра алмайды. Сырттан бір жәрдем шақырудың һәм ілі жоқ. Кейін үшеуі де мәслихатлесіп, осы күнге шекем һәр біріміз сол Аллаһтың разылығы үшін қылған қандай жақсы әмеліміз болса, әне сол жақсы әмелімізді ортаға қойып, Аллаһ Тағалаға дуа қылып, Аллаһ Тағаладан жәрдем сұрайық деді. Сонда жаңа үш адамның біріншісі ата-анасына Аллаһтың разылығы үшін қылған жақсылығын ортаға қойып, Аллаһ Тағалаға дуа қылды. Яғни ата-анасы бар екенлігі, жаңағы адам өзінің қой ешкілерін, малларын бағып, азанда кеште келгеннен кейін соларды сауып, ең бірінші орында соның сүтін ата-анасына ішкізетін болған екен. Әне әр күнгідей өзінің сол кәсібіменен шұғылдану үшін азанда сол қой ешкілерін, малларын айдап кетіп, сол күні сәл ұзағыраққа кеткеннен кейін келемін дегенше кеш болып, үйіне келсе ата-анасы ұйқылап қалған болған. Сол ата-анасының сол сүтті сауып, ата-анам орнынан тұрып, көзін ашқан уақытта мені іздеп қалмасын деп, сол қолындағы сауылған сүт ыдысы менен ата-анасының төбесінде тұрады. Кішкентай жас перзентлері аяғына тырмасып жыласа да, сол әр күнгі әдетіндей сол сүтті бірінші орында ата-анасына берместен, ешкімге басқа бермейді оны. Әне сол әдетіне муафық, сондай таң атқанша, әне сондай ата-анасының төбесінде тұрған екен. Әне осы жақсылығын Аллаһ Тағалаға айтып, әне осы жақсылығын ортаға қойып, Аллаһ Тағаладан сұрап дуа қылды: «Ей Аллаһым, менің осы қылған ісімді өзіңнің разылығың үшін деп білетін болсаң, біздерге бұл үңгірден бір саңлақ аш, біздер аспанды көрейік» деп дуа қылған уақытта Аллаһ Тағаланың неке фазлы мархаматы жәрдеміменен сол тас аз ғана жылысып, жаңағы үңгірдің ішіндегі үш адам аспаннан жақтылықты көрген екен. Демек, әзіздер, ітібар беретін болсақ, бұл дүнияның өзінде һәм ата-анасына жақсылық қылған инсандар әне сол сыйлығын көретін екен. Міне, қадырданлар, инсандардың ата-анасы алдындағы парызы ақында бір жүді бір мәнлі хадисті біргелікте тыңладық. Ақиқатында да әр біріміз әмі уақыт өз ата-анамызды қадірлеп, құрмет етуіміз керек. Себебі атаңа не қылсаң, алдыңа сол келеді деген даналық кеп бекар айтылмаған. Дұрыс айтасыз, ақиқатында да жаңа тыңлаған хадисімізден жұмақ шығаратығын болсақ, ата-анамызға деген құрметіміз, оларға әсілеген қызметіміз еш уақытта жауапсыз қалмайды екен. Және де көрсетуімізді сюжетімізбен жалғастырамыз. Елімізде бүгінгі күнде жасларға болған ітібар оғыда жоғары дәрежеде. Дұрыс айтасыз, ақиқатында да бүгінгі күнде жасларымыз қайсы тарауда. Сонымен біргелікте өзлерінің сол қайсы бағдарда өзлерінің көрсетемен десе, өзлерінің қабілетлерін жүзеге шығару үшін оларға үлкен ымканиятлар жаратылған. Міне бұл ымканиятлардан ақылға ұғырас пайдаланып, жүді бір жақсы нәтижеге ерісіп атқан жасларымыз да көп. Сөзімізді, сюжетімізді дауым еттіреміз. Шахмат инсанның ақылы жақтан рауажануын тәмелеу менен бірге ойланып іс тұтуға баслаушы. Түрлі комбинациялар арқалы өз қарсыласларыңды жеңіліске ұшырату мақсатында бар ойыңды, ақылыңды істетуге бағдарланған бұл спорт түрімен шұғылданушы жастарымыз тұрмыста да өз мүмкіншілігін көрсете алады. Себебі шахматта математикалық есеп санақ, комбинацияларды ядлап қалу һәм алдынан болжау ымканиятларынан дұрыс пайдалануды үйретеді. 2016 жылы 5 жасымда республиканың чемпионатында бірінші орынды иелеген мен, бұл менің жетіскенлігім еді. Осы күнге шекен бірінші орынды иелеп кетірман. Бұл дәрежеге жеткеніме менің әкем ғам ұстазым Рима Барасулға өз мінеттаршылығымды білдіремен. Өзбекистан республикасы Ташкент қаласында болып өткен жарысларда сыйлы орынларды иелеп, бағалы сауғалар алып келген мен. Келешекте еліміз байрағын жаһанге танытамын.
Мамлекетімізде жастардың һәр тарапламен шыныққан инсандар болып қалыптасу бағдарында кең көлемді жұмыстар әмелге асырылып жатыр. Кегейлі районы Жаңа Базар ауыл қаралар жиынында жайласқан 12-ші саны Ұлма орта білім беру мектебінде оқушы жастар үшін бірқанша қолайлықтар жаратылған. Осындай имканиятлардан өнімді пайдаланған жастар бүгін республикамыз көлемінде өздерінің қабілетін, білімін көрсетіп, алғысларға ие болмақта. Хүрлеман Жолдаспаева спорттың шахмат түрі бойынша тұрақты түрде шұғылданып, көплеген жарыстарға қатынасып, жоғары орындарды иелеп, мұғалімдерінің ата-анасын, класстастарын қуанышқа бөлеп келмекте. Мен қызым Хүрлеман осы спорттың шахмат түрі бойынша жүде қызығушылығы бален, осы қызығушылығына негізінде балалар бақшасынан басылып оянғанда, со балалар бақшасында 2016 жылы 5 жасында Қарақалпақстан Республикасы чемпионаты шахмат түрі бойынша өткерілді. Осы шахмат жарысында бірінші орынды алды. Әне осы бірінші орынды алған нәтижесі қызымның бірінші жеңісі болды. Осы жылдан басылып, осы күнге шекем Қарақалпақстан Республикасында бірінші орынды қолдан бермей кеатырыпты. Міне, әр жыл сайын со спорттың шахмат түрі бойынша өткерілген район арасында болама, аймақлық арасында болама, және республика көлемінде болама, со шахмат түрі бойынша бірінші орынларды алып келмекте. Күні кеше ғана өткерілген Қарақалпақстан Республикасы 6, 7, 8, 10, 14 жас аралығында қыз балалар арасында Қарақалпақстан Республикасы чемпионаты өткерілді. Міне сол жарыста да бірінші орынды алып келді қызым. Һәм 26 октябрь, 4 ноябрь аралығында бөліп өтетін Өзбекстан көлемінде өткерілетін жарысқа жолламасын алып келді. Құда қалесе сол жарыста да бірінші орынды алып келеді деп үміт етіп отырмыз. Міне осы қызымның осындай нәтижелерге ерісуінде әкесі һәм ұстазы жақыннан жәрдем беріп, сол кісі себепші болып болмақта. Мен қызымнан көп үмітлер күтіп қаламан. Ертеңгі күнде, келешекте Құда қалесе, мына еліміздің байрағын көклерге, жаһанге танытып, Өзбекстан бір чемпионы болып жетілісіп шығады деймін. Хамде қызыма хәмме жарысларда, басқышыларында, жарыс басқышыларында үмітлер тілеп қаламан. Мектеп мысалында бұндай үлгілі, талантлы оқушыларды көплеп ұшыратуға болады. Тек қана спорт тарауы емес, ал түрлі пән дөңгелектері де қабілетті жастар менен толы. Ең қуанышлысы, мектепті табысты тамамлап, бүгін жоғары оқу орнына грант тікарында қабылданған Мұхаббат оқудан тысқары оқушыларға шет тілі пәнінен қосымша дөңгелек шөлкемнестіріп, білімге құштар жастарға білім сырларын үйретіп келмекте. Балаларға өзімнің қазіргі уақытта туплаған білімімді жеткізіп беруге әрекет етіп отырпан. Бұл біріншіден өзіме тәжірибе болады, яғни үйренген затларымды қайтадан қайталаймын. Осы 2021 жылы Қарақалпақ мемлекеттік университетінің шет тілдер факультетінің аударма теориясы һәм назариясы қанегелігіне кірдім. Бұл жетіскенлігімнің ең бірінші себепшілерінің бірі бұл ата-анам деп ойлаймын. Өзімнің класс басшым Мариям апам, инглиз тілі пән мұғалім Ерболат ағам, жоғары оқу орнына тапсырған уақытта қосымша пәндер есабында математика, Өзбекстан тарих һәм Қарақалпақ тілдерінен сұраулар түседі. Әлбетте олардан жоғары балды топлауымда басқа пән мұғалімдерім де үлкен рөл атқарған. Мысалы үшін математика ұстаздарым, Өзбекстан тарих ұстаздарым, олардың һәммесі маған үлкен жәрдем берген һәм солардың арқасында мен осы жоғары балды топлай алдым деп ойлаймын. Мектебімізге жүде үлкен қолайлықтарды, жүде көп мүмкіниеттерді беріп қойыпты. Әлбетте солардан пайдаланған халда қазіргі жастарымыз сондай көп жетістіктерге ерісе алады деп ойлаймын. Сол жастардың қатарында қазіргі уақытта мен де болғанымнан әлбетте қуаншылымын. Мектебімізде 35 педагог оқушыларымыз, 206 оқушы, сол педагогларымыз оқушыларымызға сапалы білім беріп жатыр бүгінгі күнде. Пән олимпиадаларында өзбек тілі пәнінен 13 класс оқушымыз Тұрғанбаева Дәулетбике районымыздан бірінші орын болып, енді республика басқышына жолдама алды. Оқушыларымызға барлық имканиеттер бар. Қазіргі күнде интернет тармағы мен компьютерлеріміз жалғанған, өздерінің бос уақытларында интернет тармағынан тестілер шешіп, өз білімдерін жетістіріп келатырды. Дөңгелектерден атап өтетін болсақ, шахмат шашка дөңгелегінде 4-класс оқушымыз
Qarapaqstan basında birinci orunda alıp ülken jetiskelikke erisip geldi. Bu okuşumuzga endi kelecekte alımızdagı Respublika basında tabıslar tilemiz. Әлбетте, бұндай табыслары, бұндай ымканиятлары оқушы жасылардың бүгінгі күні. Ертеңгі күні бұннан да табысылы, бұннан да жоғары болады ұлғына гуман жоқ. Себебі біздің елімізде әмейше жасылар қолап қуатланады, әмей ертеңгі жарқын келешегіміздің иелері бола алады. Қадірлі телетамаша көрер, көрсетуімізді әне де дауым етеді, естіп өтеміз бүгін 22 октябрь. 22 октябрь халықаралық тұтылғып сөйлеушілер күні. Бұл сәненің бұлай белгіленуіне себеп, сөйлеуінде кемшілігі болған, нұқсаны болған инсанларда жәмиеттің бір ағзасы екендігін оларға сездіру, һәм де оларды рухи жақтан қолдап-қуаттау болып есепланады. Дұрыс айтасыз. Міне осы мүнәсібетпенен бүгін біз студиямызға мейман мұрат еткенбіз. Демек, логопед Фируза Аденбаева бүгін студиямыздың мейманы. Фируза апа, студиямызға қош келіпсіз. Фируза апа, әлбетте бұл тұтылғып сөйлеушілер күні сипатында халықаралық белгіленген екен. Негізі тұтылғып сөйлеу тикарға келіп шығу себебі неден болады? Hakikaten de 22 Eylül günü halkaralık dünya yüzlük tutulup söylüyor insanlarda günü de belgilendi. Bunu Birleşmiş Milletler Şülkümünün kararı esasında bu gün üstünde belgilendi. Bunun maksadı birinciden üstünde insanlara kubrik itibar verip sağlam adamlar bunda insanlarla mülakatka, karım katnasıka düşkün vaxtında onları da dürüst düşüne alıp verin. Hem tutulatın insanlarda kanday kemşilikler, özlerin insan, sağlam insanların arasında tutularında bir kanca tuzkılıklar var. Yani onlar özlerinin jamağa kusalmaydı, tartınadı. Al, jas balalarda əsirse, baxşa, mektepten baslanışlas balalarında bunlarda üstünden külüler, kemsitüler buladı. Sonu menen bala özündegi bolğan sülü nutkın dürüst paydalanmasından kamtıgıp özün жамаатты алуға көбірек себепші болады. Демек, ұсылардың алдын алу мақсатында сол халыққа ұсында инсанлармен мұлақатты қалай дүзу керек, ұсы үшінам профилактикалық жұмыстар үшін көбінше біздің ұсан логопед специалистер түсінік жұмыстарын алып барамыз. Енді логопедияда сөйлеуде кемшілігі бар нұқсанлардың 14 түрі болса, сол 14 түрінің бірі ұсы тұтылғып сөйлеу болады. Тұтылғып сөйлеу негізінде бір неше себептерден келіп шығады дағын. Мысалы, ең бірінші баланың туылғаннан 2 жасқа дейін, һәм 2 жастан 5 жасқа дейін патологик ауыр кеселдіктерді басына өткізсе. Мысалы, әр түрлі судорогалар бар, жас уақытында мүмкін, әр қилы операциялар бір неше мәрте басына өткеруі мүмкін. Осындай патологик кеселдіктердің нәтижесінде де болады. Екіншіден, ата-аналар балаға қатты қолдықпенен тәрбие беру. Бұнда баланың рухи һәм жисмани со ата-ананың тәрбиесінен өзінде сол сезімдерді кешіруі. Демек, біз балаға да қатты қол болмауымыз керек. Үшіншіден болса, ата-ананың баланың ата-анасынан қатты қорқуы һәм итибарсыз қалуы. Бұл не дегеніміз? Яғни, жас ата-аналар қазір дәру ата-анасынан бөлек шығып, жас семья болып жатыр. Қазіргі заманда өз шаңырақ болып, өз алдына жасап жатыр. Демек, жас семья бірінші перзентін көреді, қыз бала болады. Һәм 4-5 жасқа дейін жақсы тәрбиелеп, көп үтіварды беріп, әкесі, анасы әмі уақытында үтібарлы болады. Әм бала 4-5 жасқа кеген уақытында екінші ұл бала перзент дүнияға келеді. Әм ата-ананың әсіресе баяғы әкесінің үтібары көбіріп қызға ұл балаға алып кетіп, қызын шекілеулер қылады. Шекілеулер қылғанда бала түсінеді, неге мен үкімнің қасына бармай жатпа, жантаспа, өйірге барма, ұсылама деп итермелеулер болады да. Һәм бұл қыз мен енді ата-анама керек емеспін ғой деген итибарсыздықтар ішіне салып-салып, екі апта яки бір ай ішінде сол ұсы кеселдікті біз, демек, балада
Себепсіз боламыз, кейін қалыптастыремыз. Бұлардың бәрі өмірден аттырылған түрлер деп айтылады. Яке айтайлып, осы көбінше тұтылу себептері ешқандай бір тосыннан болмайды. Бірден қатты қуанып кетеміз, яке бірден недендір секунд ішінде шошып қорқып кетеміз. Демек, осындай секунд ішінде болатын қорқулары біздерде осындай тұтылуларды алып келеді. Tutluğuların türleri var. Yani bunlar mevsimli tutluğu deyip aytıladı, tolğın zaman tutluğu deyip aytıladı, hammoqta turaqlı tutluğu deyip aytıladı. Bunlar ne sebep? Mevsimli degenimiz so insandı, yani balanı kanigeler, onu jumıs istep, onu saplastırıp, onu korrekciyalap düzdemiz, bırak küz ayı. Yaki ikinci bir öğünde bahar ayı kegende, jene bul, jene öz көрінісін көрсетеді, тәкірланады да. Лекін, сол маусым өтіп кетуінен және әдей халатына келеді. Апайласып. Демек, бұны бізде маусымы тұтылығы дейміз. Яке қайталанушы деп айтылады, көбінше тұтылығылар 2 жастан 5 жасқа дейін, 5 жастан 7 жасқа дейін, яке 10 жасқа дейін өспірім уақытлар да болады. Одан үлкен инсалардан 10 жа дейлік ұшырамайды. Демек, көбірек балаларда ұшырасады. Жас балаларда болады. Демек, бізде бұнда көбірек жаңа айтқанымдай, тәрбияны дұрыс қоймауымыз себепті, оларды көп еркелетуіміз себепті, яки жаңағыдай қатты қолық болғанымыз себепті, ітібарсыздық болғанымыз себепті. Демек, бұның бәрі хаяттың арттырылу нәтижесінде келіп шығып атқан себептер. Демек, тұрмыста. Тұрмыста. Феруза апай, бір қанша себептерін келтіріп өттіңіз. Міне осы кеселіктің келіп шығуының енді бізде бір сұрау туылады. Бұл кеселік нәсіл қуады ма? Яғни сол кейін баласына, яғни ақылығына, кейінгі аулатқа өту күтілген ба? Дұрыс түсіндім, рахмет сұрау үшін. Еш уақытта тұтылу кеселігі нәсілік болмайды, һәм бұл аулаттан аулатқа өтпейді. Лекін еліклеу деген болады, шаңырақта әкесі яғни қыз апалары үлкен балалардың қайсыдыр тұтылса, кейінгі балалар оны сол шаңырақта бірге тәрбие батқасын, еліклеу арқалы білместен өздерінде сол тұтылығы сөздерімен пайдаланып қайталанады. Бірақ оны патологик көрінісі көргенімізде еш уақытта балада бұл кеселдің, яғни нұқсан болмағанын көреміз. Тұтылығы бұл қандайдыр стрессте буыларымыздың, ерін, тілдеріміздің, жақларымыздың тартылысуы себебінен сол сөйлеу уақытында бізде тормозланамыз да. Соның ұшына бұл кеп шығады екен, демек бұл физиологиялық Әлбетте, және бір тұтылығу, мәселен тұтылығып сөйлеу ақында кәп кезетқанда, бірінші болып, адамдарды сұрау туылады, негізі бұндан, мәселен, тұтылығып сөйлейтін бала бар, құтылып кетсе бола ма? Тез. Мысалы үшін, әміміз тезірек құтылғанды, мәселен, машқаламыз болса, тезірек сол машқаламыз құтылғанды қалаймыз. Дұрыс сұрау бердіңіз, қазіргі муаммада сол болып тұрды. Жаңа айттым, бұл машқала 2 жастан 5 жасқа дейін дәуір дедік, өзі İnsanda 4 жасқа шеке нұтық раважланып болады. Анық өзінің нормасына жетеді. Соған шекем әсте-әсте раважланып етапында болады. Демек, 5 жасқа дейінен бала нормаға жетпесе, бұл уақытта онша қорқпасақ болады. Ал енді 5 жасқан 7 әм 10 жасқа дейін деп атпыз. Демек, бұл уақытларда бала тұтылығып басылады ма? Демек, бұнда қандайдыр себептер бізде бағана айтып өткендей тосқылықлар болып атқан болады. Бірақ бұны алдын алып, соны ата-анасы сезіп, қанегелерге жолықса, бұны сапластыруға болады. Бала қаншалық жас болып қанегелерге келсе, мысалы, логопедтерді батырып біз бұны алдын тез алып, тез сауалдандырамыз. Ал енді бұл қаншалық уақытын өткізіп, қанегелерге жолықса, бұның кесіп өту, яғни соны сапластыру, саламатластыру дәуірі ұзағырақ созылады. Менің өзімнің амалиятымды бір неше балалар тәжірибемізде. Тәжірибемде, ауа. Көбінше бақша жасындағы мектепті бастаушы класстан 10 жасқа дейін көрген болсам, бірақ 2019 жыл алдыма 21 жасар науқыран жігіт келді. Ол районда жасап, Нүкіске көшіп келген екен. Һәм Нүкіске келгенде осындай логопедтердің бұндай менен шұғылданатынын естіп, келіп алдыма, мен оқуға тапсырмақшыма, спортсмен болмақшыма дейді. Бірақ спорт білмеймін, осы шұғылан етпен. Бірақ оқуға кіруім үшін мен осы өзімнің тұтылығып сөйлегімнен тартына ма, деп, бола ма деп келді да, һәм соның мен 4,5 ай тым бастан әр күні шұғыланып, бұда сол тұтылығыды сапластырды. Бірақ уақыты өтеді. Һәм үлкен адам сеніп келу керек. Жас балаларды енді әртүрлі затпенен алдап сендіре аламыз. Ал үлкен адам, мен сенеме өзіме, мен бұл нені өтемен басып деп, өзімде... Ләшсіз нәрсе емес деп, сену керек. Ләшсіз емес, һәм шын оғыларды уақытында істеп, сену керек. Феруза апай, жоғарыда айтып өттіңіз, көбірек жас балаларда ұшырасады деп.
сондай-ақ сол жас өлкелерде де ұшырасады деп атырып. Сіз енді әлбетте жас өлкелерде һәм жас кіші өспірім балаларды өз алдына емле ұсылары болса керек. Әлбетте жас кіші менен өзгеше шұғылданасыз жас өлке менен. Демек емле ұсылларыңыз қандай? Дұрыс, бұны демек сауалландыру дейміз саған. Жасы қатар болғанда да һәр бір инсан өз алдына шахс. Демек алдымызға келгенде сауалдағанда бұларға бізде бірінші оның характерін үйреніп шығамыз. Мінез құлқын. Һәм бұл баланың сөйлеудегі оның табиатын, оның үйдегі шаңырағын, оның тәрбиесін бәрін үйреніп шығамыз. Һәм келіп шығу себебін үйренеміз. Әлбетте медицина қызметкерлерімен біргелікте олар һәр қилы өздерінің емін береді, һәм логопедке бірге қатынайтағын оны сапластырса болады. Ал жеңілу түрлерінде әлбетте логопедтің өзі шұғыланып, жасына қарап, оның өспірім уақытына қарап, һәр қилы шұғылуларды режелестіру арқалы алып барамыз. Жүдай жақсы. Қазір енді мына сіз көрсетуімізге мейман болып келгеннен кейін студиямызда бірқанша көргізбе құралдары пайда болды. Сол педагогикаларға тән. Бұл көргізбе құралдарын өзіңіз қысқаша тәріп беріп өтсеңіз, мәселен, бір екеуіне. Қалай пайдаланады? Демек, мына стол үстінде тұрған затлардың бәрі осы тұтылығы нұқсаны бар балаларымызды сапластыру үшін пайдаланатұғын. Бұл балаларға арналған? Балаларға сол арналған. Бұны енді тек бала деп емес, мысалы, жаңа айтқанда үлкен адамман ба дегенде, міне мынаны үлкен адамларға пайдалансаған болады. Ал басқалардың балалары, біздерде сөйлегенімізді қолымызда майда қол моторикасы бар. Һәр бір ол сөйлеу, раваждандыру һәм сезгі органдарымыз. Демек, бізде сол тұтылығы үшін баланы ең бірінші тыныштандырып алуымыз керек. Алдымызға келген уақытта бізде бір-екі апта оны ұлыма сөйлетпейміз. Тек демалушы шынық олар істейміз. Демек, оларға мынандай сұрнайлар, ямаса мынандай логопедистке вертушкалар беріп, бұны демалу жолар арқалы оны сапластырып, соларды пайдалану арқалы өтеміз. Һәм қол моторикаларына өтеміз. Солар арқалы Фируза апа, міне бүгін сәулетіміз дауаманда, бүгінгі күннің тарихы қала берді, міне осы кеселіктің келіп шығу себептерінен бастап, қалай емлейміз, оларға шекем бүгін жауап бердіңіз. Әлбетте, бұл кәсіпті, жүдай бір сіздің әзір істеп отырған ісіңізді игілікті іс халқымыз рауажы үшін, себебі әрбір инсан дүниеге келіп, жәмиетте өзінің орнын иелер екен, жүдай бір өзін ең бір жақсы инсан сипатында көргісі келеді, һәм де кемшіліктерін сапластырғысы келеді. Сондай әрдайым сіздің алдыңызға барған инсанларға пайдаңыз тиіп жүре берсін, һәммесі нәтижелі болуын тілейміз. Сізге ерте таңнан мейман болғаныңыз үшін мінетдарлық білдіреміз. Халқыма да амандық тілеймін, балалар тәрбиеде дұрыс жол алып баруына ұсыныс етіп қаламын. Сау саламат болыңыз. Саламат болыңыз. Қадірлі телетамашагерлер, бүгін 22 октябрь, яғни сол айтып өттік халықаралық тұтылғып сөйлеуші инсандар күні. Соныменен қатар бұл күн тарихта жүдә бірнеше қызықлы оқиғалармен қалған. Мәселен, осы сәнеде айны сол нұсқа істелетұғын машина істеп табылған екен. Білесіз бе, Бақберген, мен де сол өз қайнегелімнен келіп шығып, бүгінгі сәнен сізге естелік өтпекшімен, Қарақалпақ әдебиетінің рауажлануына салмақлы үлес қосқан Қарақалпақ халық жазушысы Исмаил Құрбанбаев та міне бүгін 1929 жылы 22 октябрь сәнесінде дүниеге келген екен. Мархамат, олай болса, сол сәнеге байланысты сюжетімізді бірге тамашалаймыз. Мархамат. Шайыр жүрегінен бұрқасылап аққан дария сияқлы, кенары кеңліктерге жайылып жасап атырған ұсындай әжайып дөретпелер бар. Жағымлы хауазларда жаңлап кеуілдерді қош етпекте. Тағы да сөз маржалларынан қатарларды оқиық. Өзіміз бір әулет болып туылып, бала үшін туылатығын ұсаймыз, өмір деген ақиянды ту қылып, әулет үшін жуыратығын ұсаймыз. Күллер өтіп, жыл артынан жыл келіп, жақсылықты әуладларға жыр етіп, атамыздың көзін шақ ер жетіп, әулад үшін жуыратығын ұсаймыз.
Qarğalpaqstan qalıq yazuvçısı İsmail Qurbanbayev 20-ci əsr Qarğalpaq ədəbiyyatına salmaqlı ülüs qosqan şair, yazuvçı həm ilimpaz. Şair, yazuvçılar, ömirdin, dəvirdin, qalıqtın jırşıları. Biz onların dörətip ketken şarmalar arxalı ötken tariqqa nəzir salğanday bolamız. İsmail Qurbanbayevtin şarmalarında qalıqtın jırı, turmısı, ömürdің мазмұны терең суретленген. Исмаил аға прозада өзінің авазы менен нәсіп повестерінде со жаслар тұрмысын сәулелендірген бір ауыз сөз, таныслар соған повестер менен бірден прозада талантлы бір уәкілдің кіріп келгенін аңлатты. Міне ол әдебиеттің Исмаил аға көп тарауларында қызмет етті. Поэзия тарауында да, драматург тарауында да. Айтайық поэзия тарауында оның ырғалысылар топламына қарасаңыз әзір музыка сағы диярым саған музыка шығарылған намаз жазылған қосықлар со Исмаил ағаның қосықларды тыңдап сондай жақсы қосықлар екенін сеземіз бірақ кітапларын білмеген оқушылар бүгінгі әулет оның Исмаил ағаның қосықлары екенін білмеуі мүмкін міне сол жағынан Исмаил аға талантлы шайыр дейді соныменен бірге айтып кетейін сол жерде Исмаил аға драматург та болды мәселен Onun 40 kız draması, kinopovisti, Palkan pesası, İsmail Ağa'nın bu tarafında da melin derecede kalem terbiyeliğini anladı. Bırak İsmail Ağa, Qarağalpaq edebiyatında, prozaik sıfatında prozanı ravajlandırgan, bayıtkan, əsiresi 60-70 yıllar, 80 yıllarda Qarağalpaq prozasının bir örev vakilekenin onun şağırmaları arka bilemiz. Mene. Айтайық, Қарағалпақстанда мәселен бір салығершілікті ravajlandırılу hakkında gap кеткен бір дәуірде ұлы жұмыс істер жұмыс алып барылып отырған уақытта міне осы салығершілік тарауы бойынша ауыл қожалығындағы ауқаллар, мелиоратив жағдайлар, аграр саясат сондағы орын алған нұқсанлар, бірақ педайы халықтың өзінің ауылын, өзінің туылған жерін көркейту үшін ескіден келдірген милли диқаншылықтың ұсылында жұмыс алып барып, сол халқымыздың диқаншылығын ravajlandıруға салмақты үлес қосқандары ақында міне осы романда алтынмасақ романда салғыршылық тұрмыс ақында кеңінен баян етілген бірінші романлар болды. Тема жағынан жүде бір актуал темаларға құратын еді. Әсіресе диқан образы ауыл деревенский повесть дейді ауыл адамдарының тұрмысын берді Исмаил аға міне осы шығармаларында жүде бір шебер жазу шекерлігін ауыл тұрмысын өзінің жақсы білетұғылығын қаһармандары қандай болса солардың деміменен жасап солардың нәпесіменен жасап солардай өзі де бір агрономдай өзі де бір диқандай болып дем алып нәпес етіп қалем тербеткенлігін осы шығармалар арқылы көруімізге болады мәселен сенім деген екі кітаплы бір үлкен романы бар осы бұл романында да сол алтын масақ романының дауымы сыпатында пақташылықта болып отырған агротехника һәм басқа да сол 60-70 жылдардан алып барылып отырған жұмыстар ақында біздің сол дәуірдегі ауыл қожалығында мінет еткен ақиқи тұрмыс қаһармандары арқылы халықтың тұрмысын ауыл қожалығы мінеткешілерінің тұрмысын жарқын жаратып берген шығармалар болды біз сізбенен сіз бізбенен сапар шегіп бір ізбенен күнің барма жер кезбеген бары болса місетінде достым келер деп кізнеген қарақалпақлар қарақалпақлар қыт болса да тасып өткен талай қырды басып өткен га басларын қасып өткен ата баба шатпаларын арқаланып асу еткен қарақалпақлар қарақалпақлар халықтың тарихын халықтың жырын халықтың сөзін дәстүрін іздесек біз шайыр жазушыларымыздың шығармаларынан оқимыз іздегенімізді табамыз міне ұсындай туылған жұрт хақында толып тасып жыр еткен дүретушілердің бірі Исмаил Құрбанбаев болды Қарағалпақстан республикасына минет сіңген мәдениет қызметкері филология ілімдерінің кандидаты Қарғалпақстан халық жазушысы Исмаил Құрбанбаевтың Қарғалпақ әдебиетіне іліміне қосқан салмақлы үлесі менен һәр бір шығармасы өзіне тән мазмұн мағынасы менен құнлы шығармалар болып бағаланады. Әулетлер ядында мәңгіге жасай береді.
Kadırlı tele tamaşa köyler, stüdyamızda sağat tülleri kürsetimiz ışın ajıratılan uaqtı öz jumağına jetkenliğin kürsetpekte. Kürsetimiz sonunda sizin her birinizde jaksı köyül kip etliyimiz. Kelesi kürsetülerimizde kürsetkenşe sağ, salamat bolın. Aman bolın.